О, бұл менің жаңа үйім. Ей, кәрі қақпас, қалай жағдай? Сәлем. Бүгін, короче, мені асырап алды. Мәссаған. Так, үймен танысайық. Мен бұл үйдің жаңа мүшесімін. Менің ойыншықтарым бар екен. Так. О, су ғой мынау. Аха. О. Ах, қандай керемет, иә? Так, мынау менің туалетім ба? Фу, сасып жатыр ғой неғы. Ауыстырмайсың ба, кәрі қақпас? Мынау не боқтар мынау? Қолыма жағылмады, самое главное. Қол жуып алайық. Кір болып қалмасын. Ыстық сумен де шайып тұру керек арасында. О, так, не бар тағы да? Жалпы ондай қатты дәу үй емес екен. Опа! Кәрі қақпас! Ей! Мен мындамын, қарасай маған. Мені көтермейсің ба? Көтерсейші мені. Өйстіп қарап тұра бересің ба маған? Ей, жаным. Үй, түрің құрсын. Тырнап алайын ба бетіңді? Хоппа! Телевизор көрмейміз ба? Телевизор. Так, пультті қосып жіберейік. Хоп. О, менің бауырларымды көрсетіп отыр ғой. TikTok dance болып отыр ғой. TikTok dance, dance, bounce, bounce. О, менің врагтарым ғой мынау. Қас жауларым. Мысықтан басқа канал жоқ қой деймін жалпы, иә? Қарасайшы. Кел қасыма. Кел, отыр. Хоп! Чё там? Ей, мынау қосып алды ғой. Чё там, мына каналды көресің ба? Қалай, күшті ма? Так, короче, квесттарды орындауымыз керек. Ей, мынау ұйықтап қалды ғой. Апаның очки алып қойды мына жақта. Қазір, күте тұр. Хоппа! Так. Очкині ала аламыз ба? Аха. Кәрі қақпас, мына очкиді киіп алма. Осы очкиді киіп алсаң, жігіттердің барлығын сындырасың ғой, короче. Ха-ха. Мынау менің ойыншығым дейді ғой. Көрейік ойнап, не ойын екен. Хоп. Хоп. Қызыл. Жасыл. Розовый. Изи ғой мынау, е, оңай ғой. Смело, смело. Негізі обычный мысықтар бұндайларды істей алмайды. Е, мынау скорості көбейіп бара жатыр ғой уақыт өткен сайын. 14 секунд қалды. Хоп. Хоп. Бір не жоқ қой. Ема! Аш! Ема, мынау қиын екен. Е. Мынау соңында кәдімгідей көбейіп кетті. Ух, ёптігідік. Базар жоқ, е. Чё там, бабуля, кәрі қақпас? Қаяққа баратсың? Телевизор көріп болдың ба? Маған тамақ, анау мынау бермейсің ба? Так, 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 так. Мяу, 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 мяу. Так, мә. Барлығын қиратамыз. Шашамыз. 0426 дейді. Мынау ненің коды? Қазір ойлану керек. Пока что лақтыра берейік бәрін. Тағы да бір бәле шығып қалатын шығар мына жақта. Так, так, все, барлығын шашып тастадым. Задание бойынша орындалды. Тағы да екі кітап қалды дейді. А, міне. Хоп. Так, екеуін құлатамыз. Все, квесттер бізде орындалды. Миссия выполнена дейді. Так, бізге, короче, екі балықты ұрлауымыз керек па? Екі балықты жеп таста дей ма, сондай бір бәле деп тұр. Так, мына жақта не бар екен? Ештеңе жоқ. Екінші этажға көтеріліп көрейік. Төбемізде не бар екен? О, мына жақтың комнатасын қараңдар. Қандай керемет, иә? Бірақ кішкентай екен. Так, задание бойынша түсініп тұрған жоқпын, бірақ примерно түсініп тұрмын. Бізге, короче, сағатты көрсетіп тұр. Аха, міне. Так, енді осыған біздер барып, а, құлатамыз ба мынаны? Хоппа. А, осының пин кодын, короче, осы есікке теруіміз керек, сол кезде осы есікке кіре алатын боламыз. Так, кодымыз бізде. А, жоқ, код жазбайды екенбіз, оказывается. Смело кіріп кете береді екенбіз. Так, көрейік. Мынау мен. Мына жақта менің жалпы киімдерім, яғни скин, анау мынау неше түрлі нәрселер өзгертуге болады екен. Бірақ бұның барлығы ақшалай тұрады. Так, менде қазір сары болып тұр. Шапкілерде не бар екен? Мынандай кәдімгі шапкілер таңдауға болады. Осындай. И қараңдар, қалай әдемі болды ма? Нормальный болған сияқты, иә? Так, мен мынаны таңдаймын. Хоппа. Ема, кинотеатр болып тұр ғой. Ей, кәрі қақпас. Задание бойынша бізде картинка, пианино. Холодильник, соларды көрсетіп тұр. По идее, құлату керек па, бір бәле істеу керек. Че там, не бар мына жақта? Дала әдемі болып тұр, иә. Хоппа, хоппа! О, шарик жүр ғой мына жақтадан, қараңдар. Мәссаған, анау не тағы да? Ей, балық қой мынау. Ей, сен суда жүруің керексің ғой, не істеп жүрсің мына жақта? Аузыма салып алдық та, оп. Так, мынау балықты біздер аквариумға тастап, көмектесіп жіберейік. Таза сумен демалсын ауада, әйтпесе қазір өліп қалуы мүмкін бұл. Или пешке қайнатып жіберейін ба? А, давайте баскетбол ойнап көретін боламыз. И опа, е, мана, может, пісіріп көреміз, а? Давайте қазанды сковородкаға қойып, қосып жіберейік мынаны. Охо, о, все, ема, кетті. Ал, а, жоқ, мынаған қояды екенбіз ғой. Вуаля! И прощай, балық. Мен сені құтқарам ба деп ойлап едім, бірақ енді пісіретін болдым, қарным ашып тұр өйткені. Иісін қараңдаршы, керемет болып тұр ғой, керемет. Кәрі қақпас көріп қалмаса болды, мен самое главное. Ема, ана пісті кәдімгідей, қараңдар, қоп қоңыр болды. Базар жоқ, иісі вообще күшті болып жатыр. Так, енді аламыз, может, кәрі қақпасқа береміз. А, кәрі қақпас жейтін шығар. Так, өшіріп жіберейік. Үй өртеніп кетіп, қазір пожар болып жүрмесін. А, может, мен аны балықтарға беріп көремін, балықтар өзінің бауырларын жейтін шығар, может. Так, давай, жеңдер, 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 давайте. Е, кәрі қақпас ұйықтап отыр ма? Хоппа! Так, картинкаларды құлата аламын ба мен? Құлата алмайды екенмін, иә, бірақ сәл пәл жылжытауға болады сияқты. Аха, мынау былай стенамен өрмелеуге болады екен ғой. Еще пианиноға мінеміз. Так, не өлең айтсақ болады екен? А, кемпірді оятып жібермейік, самое главное, ұйықтап жатқан жерінен. Мынау не, фейс, ф, с, д деп тұр ма? А, Ф, А, С, Д, Д. О, миссия орындалды дейді ғой. Б, А, Г, А, Б, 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 А, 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 Б. Короче, бір өлең жасап жатырмын, қандай өлең екенін білмеймін, бірақ та ұнап жатыр ма? Давайте, жазып кетіңдер комментарийға. G. Оппа, төбедегі шарды может жарып көреміз. Төбеге қарай мініп алайық. Хоп, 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 хоппа. Маған қиын емес қой. О, мынау не тағы да? Так, мына вазаларды құлата алмайық, абайла. Ей, а, специально құлатасың ғой. Мәні, құлата алмайық деп специально құлатасың ғой бұларды. Так, оппа! Кемпір оянып кетпесін. Кемпір жақта. А, кемпір астында жүр ғой. Так. А, күшім жетпей қалды ғой. Крышаға мінуге бола ма? Мына жақта барып көрейікші, не бар екен. Оппа, опа, шар, мә. Так, а, соңғы шар қалыпты ғой, барып оны да жарып жіберейік. Так, құлап қалып жүрмейік. Ей, уф, хоппа, все, бізде шар вроде жарылды барлығы. Так, енді мына шар жарып жіберейік біздер. Хоппа! Ей, ей, хоппа! Мәсе, бәсе! Ә, кемпір, мынау сенікі емес па случайно? Киіп алсай мынаны басына. Кимейсің ба, не? Бәрібір ма сонда саған, мен шляпаны ұстап жүрсем де? Е, қарасайшы. Е, мә, киіп ал. О, енді пират болдың. Так, барып тышып алайықшы. Или боқ береміз ба? Давайте боқ жегізіп көрейікші, қалай болады екен. Лақтырамыз ба әлде боқты бетіне? Че там, боқ сасып кетті ма? Боқтың иісі шығып жатыр ма? Жейсің ба? Жеп көрсейші ма, дәмін көр. О, о, кәрі қақпас десе, кәрі қақпас. О, е, ема, құсып жіберді ғой мынау. Болды, болды, братан, кешір, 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 кәрі қақпас, кешір. Так, задание бойынша бізге мысықтарды, ойбай, тышқандарды ұстау керек дейді. Мынау ғой бізде да. Аха, так, мынаны бассам, қазір бұлар қашып кетеді. Сол үшін менде қазір бір идея бар. Мына кітаптарды аламын да, қазір бұларға тозақ істеп қоятын боламын. Тозақ деген кезде тұзақ қой, короче, тозақ деппін ғой. Бұларды, короче, тышқандар қашып кетпес үшін маған мынандай кітаптар керек болады. Қазір түсінбей жатқан шығарсыздар, бірақ қазір көрсетемін не істейін деп жатқанымды. Былай қоямыз, вот так, вроде нормально, иә. Так, енді көк кітапты аламыз ортасына. Так, мынаны былай қоямыз. Вуаля, все, енді қалай қашады екенсіңдер, қазір көрейік. Ал, ал, кеттік. Хоп! Қаша алмай қалды. Мені чё, тупой деп ойладыңдар ма, не? А, мені тупой деп ойладыңдар ма, не? Е, а так басым істейтін мысық мен, шапалақ сол үшін. А так бас істейтін істеп тұр ғой. Так, бізде соңғы задание қалды. Баскетбольный. Ей, чё там? Сәлем, сәлем. Так, гол тық жібермейміз бе? Гол, гол тық деп тұр ғой бізге мына доппен. Так, мына доппен енді біздер гол тығамыз. Хоппа! Ей, ё-моё, кірмей қалды ғой. Қазір, қазір, мен дейтін баскетболды мықты ойнаймын негізінде. Четкий қылдырып тығамын ғой. Хоп! Мә саған! Е, а так изи ғой, изи. О, хо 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 хо. Ренжіме, ренжіме, кемпір, бірақ мен тырнағым қышып жатыр. Задание ғой, задание. Енді задание орындау керек дегендей, бүкіл дивандарды өйстіп сыруым керек. Тырнағың қышса, осындай ғой енді, бекерден бекер мысықтар үйтпейді ғой. Так, все, задание орындалды. Енді анау жастықтарды алуымыз керек. Ах, мә. Мә. И мә саған. Болды, ренжімеші, кемпір. Ренжімеші, ма? Маған қарашы, ту, қарашы маған. Екеу дейді. Так, төртеу қалды ғой бізде. Не істеймін бұл жастықты сонда? Вроде лақтыру керек. Үшеу, аха. Так, тағы да үш жастық қалып тұр ғой бізде. Охо, тауып алғансың ғой, екінші этаж екен ғой. Мә саған. Екіншісі, мә саған. Үшіншісі, ей, мынау не еді? Лақтыра салайық. Хоп! И все, задание выполнено. Диван тырнаймыз сол үшін. Ал, достар, осымен бізде видео аяқталды. Сіздерге от души көп рахмет видеоның соңына дейін қарағандарына. Міндетті түрде видео лайкты басуды ұмытпаңдар, каналға тіркеліңдер, подписаться кнопкасын басып и комментарийға міндетті түрде қолдауды ұмытпаңыздар. Келесі бөлімде біздер одан сайын күштілеп тұрып ойнайтын боламыз. Жалпы, бұл ойынның алғашқы бөлімі. Ал келесіде біздер кемпірдің аузына сиіп кететінбіз, может. Көреміз, в общем. Так что келесі бөлімде көріскенше, с вами Рамазан. Давайте.